Шамасына қарамастан зіл батпан жүк артқан Бескөл маңында нормасынан асырып тұрып, инертті материал тиеп алған екі жүк көлігі тоқтатылды. Біреуінің жүк арту шамасы 40 тонна болса, өлшегелі үстіндегі заттың салмағы 51 тоннадан асып кеткен. Айырмашылық жер мен көктей, жаза айыппұл. Бұны көрген екінші жүргізуші өзінің заңды бұзып тұрғанын айқын сезінсе керек. Ақырын барып артындағы қиыршық тастың жартысын түсіре салған. Осылайша айыппұлдан бас сауғалап қалам деп ойласа керек. Жүргізушілердің ешқайсында тиісті құжаттары болмай шықты, енді екеуі де әкімшілік жауапқа тартылып, айыппұл төлейтін болады.